Армысыздар, елімізде орын алған қайғылы оқиғалардан кейін республикамыздың президенті еліміздің барлық өңірлеріндегі жағдайды жойып, тұрақтандыруға бар күш жігерін салып, қазақ жерінің гүлденген болашағынан есігін айқара ашты. Ал бүгін шығарымнан көретіндеріңіз. Жаппай тәртіпсіздіктен кейін Алматыны қалпына келтіру және қалаға көрік беру үшін көшелерді тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Келесі бейнероликтен Әуезов ауданының аумағын мердігерлік ұйымдар, еріктілер мен тұрғындардың көмегімен санитарлық тазалау жұмыстары жүргізілуде. Орын алған төтенше жағдайдың алғаш күннен бастап Алматыда еріктілер қоғам қауіпсіздігін қамтамасыз етуге өз үлестерін қосып, гуманитарлық көмек көрсетуді жалғастыруда. Жас отан жастар қанаты еріктілерінің күшімен әскери қызметші, құқық қорғау органдары мен коммуналдық жұмыс қызметкерлері үздіксіз ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. Гуманитарлық көмекпен Алматының 10 жоғары оқу орны мен колледждің 2000 студенті қамтылған. Сондай-ақ еріктілерден бөлек өнер иелері де мүмкіндігінше көмектерін беруде. Елін қорғаған әскерилер штабына ыстығасымен қазақтың қара домбырасын арқалап келген белгілі әнші Жанар Айжанова да бар. Жанын шеберекке түйіп, оққа кеудесін төсеген жауынгер азаматтарға деген алғысы деп білерсіз. Я не могу.
2022 жыл еліміз үшін қиын жағдаймен есте қалып отыр. Десекте басы қатты болса, аяғы жақсы болады дейді дана халқымыз. Ауыр күндерді бастан өткеріп, алдағы күннен зор үмітпен қарайтынымыз сөзсіз. Вместе мы преодолеем все трудности. Вместе мы построим новый Казахстан. Алтын күн аспаны, алтын да даласы. Бағдарламамызды әрмен жалғастырамыз. Көпшілікті тәнті еткен келесі бейне әлеметтік желілерде лезде тарап кетті. Мене жазбадан кішкентай баланың қоғамдық тәртіпті күзетіп жүрген бір топ жауынгердің артынан жүгіріп барып, олармен сәлемдескен көруге болады. Ал әскерилер бүлдіршінге құрмет көрсетіп, қолғаптарын шешіп, амандасады. Елдегі бүлік кезінде сарбаздар Қазақстан халқымен әскери антқа адалдығын көрсете білді. Оған дәлел әлеуметтік желіде антына адалдық танытқан сарбаз Ұлан Мырзабайдың видеосы. Ақтөбедегі митингілер кезінде арандатушылардың арбауына көнбей бұйрықтың аты бұйрық екенін айтып, әскери антына адалдығын көрсетті. Қаруыңды тастап, қатарымызға қосыл деген бүлікшіге қарсылық танытқан Ұлан Мырзабай сол күні облыс әкімдігін шабуылдаған сәтте алдыңғы шепте тұрған. Ұлан Алматы облысына қарасты Қапшағай қаласының тумасы. Ол әжесінің қолында өскен, бүгінде Қазақстан Республикасы ұлттық Ұланы батыс өңірлік қолбасшылығы 66-да 55 әскери бөлімінде қызмет атқарады. Экранға зер салайық. Представь, мы начальники, весь народ твой начальник, брат. Тебе один говорит, ты слушаешь, тебя народ просит, ты положил, понимаешь? Сделай так, чтобы было всем правильно. Видишь, тебе один приказал, а мы тебе всем народом просим. Я понимаю. Будь любезен, если ты понимаешь. Ну, я могу с вами встать. Но сейчас я не могу. Почему? Сейчас не могу. Что тебе мешает? Мешает приказ. Вот, поверь мне, брат, вот этот приказ, который тебе мешает, завтра, когда ты будешь лично, это же приказ тебя закроет. Ты это понимаешь? Ты это знаешь? Ты это видишь? Это не просто писать, просто у тебя лицо, брат, такое доброе, понимаешь? Я поэтому именно среди всех тебе говорю, брат. Я понимаю. Брось. Я понимаю. Что сделать? Сделаю охоту, но не могу. Ты хочешь, но не можешь. Да, приказ есть приказ. Қақтығыста қаскөйлерге қарсы тұра білген сарбаздар бүгінде халық ықыласына бөленуде. Тағбыр антына адал сарбаздардың бірі Диас Самат Атырау қаласындағы қақтығыс кезінде алған жарақатына қарамастан шепті тастап кетпей әскери міндетін адал орындаған. Ол Батыс Қазақстан облысы Жәнібек ауданы Тау ауылының тумасы. Атырау қаласында ол қызмет ететін 55-46 әскери бөлім жауынгерлері 5 қаңтар күні облыс әкімдігі ғимараты тұрған орталық алаңда шеп құрып, сондай-ақ әскери қалашық пен қару-жарақ қоймаларын күзетіп тұрған. Қазақтың біртуар азаматы Ұлы Отан соғысының даңқты жауынгері Бауыржан Момышұлы. Ешкімде батыр болып тумайды. Батырлықта мінез секілді өскен орта көрген тәрбиеге байланысты қалыптасады деген. Расында да бала талбесікте ата-анасының тәлімін алып, есейе келе өскен ортаның тәрбиесін бойына сіңіреді. Мұнда ер азаматқа берілетін тәлім де өзгешелеу. Олардың басты міндеті отан алдындағы борышын адал атқарып, елінің амандығын сақтауға бағытталады. Қазақстанға мақтан тұтар осындай жалындаған жастар, арқа сүйер азаматтар көп болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Туған жер, ай
айналдым сені. Бауларың, тауларың мені. Бабаларым аңсаған мекен. Туған жерім айналдым сенің қасиетіңнен. Туған жерім, бабаларым аңсаған мекен. Туған жерім айналдым сенің қасиетіңнен. Туған жерім, айналайын. Аспанында ай болайын, айналайын, айналайын. Бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңнен. Туған жерім, өшіркін келім. Thank you.